Арасында ұйтқи соғып кететін желден үй алдындағы теректің бұтақтары шуылдасып, торғай шықылықтағандай болды да қайтадан тыныштық орнады. Тек ауыл шетіндегі өзеннің гүрілі ғана естіліп тұрды. Осы ауылға келін болып түскен көктемде де осылай гүрілдеп, лекілдеп арнасынан аса жаздайтын өзеннің мінезі, сол бір шуақты күндерде өзі жаз, алдан тек шат-шадыман шақтарды ғана күткен Сәлиманың жүрегін, себебін өзі де біліп болмайтын қуанышқа толтыратын. Одан бері де қаншама су ақты. Аққан су сайсалаға сіңген сайын Сәлима да жас келіншектен жасамысқа, енді міне салиқалы әйелге айналды. Сонда да көктем сайын өзеннің гүрілін естігенше асығар еді. Мұның Ақылжаны қаласына қайтқан сол күні де өзен осы ерекше әуенімен шығарып салған. Қазір сәуірдің басы болғандықтан судың деңгейі біршама жоғары, үсті көпіршіктеніп, алыстан қарауытып көрінеді. Өзен жағасына келсе ғана Сәлиманың көптен күпті болған көңілі баяғы сабырлық қалпын тауып, жаны да аздап тыныштық табатындай. Жатайын десе, үстінен басып тұншықтырғандай, тұрып жүрсе аяғынан шалып жүргізбейтін зілмауыр ойлардан құтылар күні бар мекен Сәлиманың. Қазір оның серігі жалғыздық қана. 3 жыл 8 ай 14 күн. Ақылжанның үйден кеткеніне осынша уақыт болған. Сәлима бұған дейін жалғыз ұлынан ұзақ уақыт көз жазып қалудың не екенін білді екен. Тіпті бір сәтке болсын ұлымды жылдап көрмеймін-ау деп ойлап көрді ме десейші. Әкесі жол апатынан қайтқанда мектепке енділіккен баланың сабаққа алғыр болғаны, үлкендерді ағалап көкелеп тұратыны, көршілердің ана өзіңдей Ақылжанға қарамаймысың, қандай тәрбиелі, үлкенді сыйлауы бөлек деп өз балаларына үлгі ететіні бәрі бекер болғаны ма? Сәлима түн ортасында да дамылсыз кешкен ой ағынына тойтарыс бере алмай, зіркілдеген шекесін қолымен ұстап жатып, ұлының соңғы кездердегі келбетін, екеуара не айтқанын тап кешегідей қазғалпында еске түсірмек болады. Ұлы мектепте волейболды жақсы ойнайтын, үнемі турникке тартылып, ер көтеріп жүргесін бе таралып өсіп, келе-келе бұлшықеттері айқындалып, сымбаты көз тартарлық жігітке айналды. Қасы әкесінікіндей қалың, ал мұрны нағашы атасынікіндей қырланып, кісіге тіке қарағанда жанарынан ұшқын атып тұрады. Өзі кішкентайынан сезімтал болды. Кейде мұның не айтпағын, не ойлап отырғанын да дөп басатын. Сәлиманың жалғыз ұлынан өзге кімі бар? Үйдің бар шаруасын ұлымен ақылдасып отыратын болды. Бұлардың ауылы үлкен жолдың бойынан 5-6 шақырым жолда болғандықтан қалаға жетіп алу қиын емес. Ақылжан да үйіне жұма сайын келіп тұратын. Соңғыда оқуын бітіріп, енді ғана қызметке тұрған ұлының біртүрлі есейіп, мінезінің тым салмақтанып кеткенін Сәлима байқаған. Жұмысқа тұрғаны бар, оның үстіне жас жігіттің қызды ұнатып, ғашықтық сезімді бастан кешуі де мүмкін-ау. Күні ертең мама жақында келініңді көрсетем дейтін шығар дегенді ойлағанда Сәлиманың көңілі алып ұшып кететін. Сап-сап асықпа, күні ертең ол күнде келер, шіркін-ай. Оның арманы да сол емес пе? Тек әкесі көре алмай кеткені болмаса, дейді өзіне өзі. Соңғы келгенінде ұлының ұзақ жуынатынын, төргі бөлменің есігін жауып алып намаз оқитынын да байқады. Арақ ішіп қисаңдап, не жұмысы жоқ, не басының сыйы жоқ, құрсенделіп жүрген біреулердің баласындай емес, жас болса да имандылыққа бет бұрғанын өзінің іші теріс көрмеген. Бүгін жалшылт етіп көзді қызықтырғанымен, күні ертең көрген түстей өте шығар жалған дүниенің уақытша екенін жастай түсініп, намазын оқып, құлшылықты үйренгенінің несі жаман деп, ұлының осы кезге дейін жаманат сөз келтірмегеніне шүкір еткен. Тек Ақылжанның соңғыда иегіне шошайтып сақал қойғаны ғана онша ұнамады. Өзі мұртсыз, уылжыған жас теріге тақыр жерден өніп шыққан бір уыс шөп шалам секілді сақалдың үйлеспей тұрғаны да рас еді. Жап-жас жігіт, андағы сақалың не деп жаратпағанын білдіріп. Жігіттердің арасында осындай сән бар мама. Ер адамдарда сақал болуы керек. Ай, білмеймін. Сақалдылардан қорқатын болдық қой. Ұлы үндемеді. Өзі тұйықталып кеткен бе, шәй үстінде ақтарылып әңгімеде айтпады. Бұрынғыдай өзі араласатын кластастарына да бармады. Кеткенше телефонға телмірумен болған ұлын шешесі азығын дайындап, қалтасына мұғалімдік айлығынан жинаған қаражатынан салып, екі бетінен алма кезек сүйіп шығарып салған. Мам, ақша қажет емес, өзім де айлық алып жүрмін.
Бұрынғыдай студент емеспін, енді өзіңе жұмса. Мұғалімсің ғой, жақсы киімдер ал. Беріп тұрғанда ал, енді саған бермегенде кімге берем? Студент кездегідей емес, кішкене бос уақытыңда көбейген шығар. Енді жиірек келіп тұр құлыным. Такси күн сайын шығады, зыр етіп келіп кетесің. Иә, келем ғой. Айтпақшы, мам, қаладан жұмыс қарағың келмей ме? Қала деймісің? Қой балам, зейнетке жылға толмай уақыт қалды деп отырғанда жыл орнымды суытып қайтем. Әкеңнің оты сөнбесін. Ауылдың жартысы менің алдымнан шыққан шәкірттерім, бәрі сыйлайды, үйренген жерім өзімнің. Бәрі көшіп жатыр ғой, Сапар ағалар да көшті деп естідім. Ол көшсе, жер алып, үй салып алды. Біз не деп көшеміз? Пәтер жағалап тапқан таянғанымызды соған бергенше, осы жерде отыра бермеймін бе? Сен де ер жеттің, азамат болдың. Күнертең жұмысыңды жақсылап жасап, орнығып қаларсың, үй боларсың. Ал жарайды балам, кешігерсің, айран ішіп ал. Қаласына кеткеннен кейін де ұлы хабарласып, мұның халін біліп тұрды. Бір сөйлескенде жұмыстан жаңа шыққан бетім дейді. Бірінде кабинетке кіріп бара жатқанын айтады. Тек алдыңғы күні ұлына қоңырау соғып, телефоны өшіп тұрғанын байқады. Бастапқыда жұмысы қауырт, әрі жас маман, мүмкін қолы тимейтін болғасын өшіріп қойған шығар деген. Үшінші күні де телефоны жабық болғанда көңіліне алаң кірді. Қасында бірге жүретін досы Саянға хабарласып еді. Апа, кешіріңіз, көптен көрген жоқ едім өзімде, деген жауап алды. Жиеніңе бас-көз болып жүрерсің деп тапсырған өзінің немере інісінің нөмірін терді. Бізге келмейді, ұлыңыз сыра ішкен адаммен қас қой осы күні, деп мырсылдай күлді ол. Сол күні көңілі елегізіп, мазасы болмай, оқу меңгерушісіне тығыз шаруасы барын айтып, ерте жүретін таксиге мініп, қалаға келген бойда ұлының жұмыс орнын бірден тапты. Ақылжан Жұбай деген жас маман 2 ай ғана жасап, бізден өз еркімен жұмыстан шығып кеткен. Өз қолымен өтініш жазғанына 1 аптадан асты, деді шашына ақ кірген көзілдірікті басшы. Сәлима түсінбей қалды. Жұмыстан кеткені несі? Онда ештеңе айтпап еді ғой. Сонда өзінің жұмысын ауыстырып жатқанын, не болмаса бір жаққа кетуі мүмкін екенін сізге айтпады ма? Расымен де онысы несі? Тым болмаса маған хабарласып, жұмысымды ауыстырам деп те айтпағаны. Ол енді қайда барарын білмей, бір сәт көшенің ортасында тұрып қалды. Таңертең үйден шыққанда, қалаға барған бойда ұлымен кездесіп, баяғыша оңаша отырып әңгімелесіп, үйреншікті кафеден ас ішкен соң, қашанғыдай қалалық базарға соғып, керегін алып, кері қайта берем деп ойлап шыққан. Есеңгіреп отырып, телефонын тағы ақтарды. Қарап отырса, ұлының жора жолдастарының да телефонын білмейді екен. Соңғыда ұлының бұрынғы пәтерден шығып кеттім, жасы өзім шамалас балдармен бірігіп басқа жерден пәтер жалдап жатырмыз дегені де есіне түсті. Сонда бұл өзі, ол кім балдар, қай аудан, қай ауылдан, қандай балалар деп те сұрамады ғой. Ақылжанның қай досын танып жатырмын деді ме? Құдай-ау, мұның орнында басқа бір шеше болса баласының қасында қандай адамдар жүргенін білгісі келіп, тәтпіштеп сұрар еді ғой. Сәлима өзін өзі кінәлап келеді. Тек аман болса екен дей береді. Мүмкін Ақылжан телефон нөмірін ауыстырған шығар. Тіпті телефонын жоғалтып алуы да мүмкін ғой. Оны неге ойламаған? Кешке дейін мама сөйтіп едім деп өзі хабарласатын шығар. Болмаса телефон ұстауға рұқсат етпейтін компанияға қызметке кіріп, қауырт жұмыстан босамай жатуы да мүмкін ау. Ту адамдар-ай, не боп кеткенбіз? Баяғыда телефонсыз да жүрдік қой, аман есен. Осы күні ғой телефоны сөніп тұрса шошып кетеміз, қит етсе жаманат шақырып. Сәлима өзін жұбата бастады. Ауылға жүретін жеке таксиге отырған кезде қасындағыларға абыржып, бүкіл ішкі дүниесі түгелімен сары уайымнан сарғая бастағанын білдіргісі келмеді. Бар ойы қала жақта. Телефонның бетіне қарап, Ақылжан бір хабарын берер, не біреулер ұлының жағдайынан хабар айтар деумен 2 күн өтті. Телефонға телміре түскен адам өзі тентек қой секілді болады екен. Көңілі алаң болғасын, істеген шаруасының да берекесі жоқ. Сағаттарың не? Күткен кезде минуттардың өзі де жылжымайды екен. Тіпті секундтардың өзі баяғыша сырғып ағып кетпейтіндей. Ақылжаннан хабар күткенде әр секундтың арасы да ұзақ секілді.
әр секундтың арасында шексіздік бардай көрінді Сәлимаға. Сәлима өзі бұл жақтың қызы еместі. Күйеуімен жоғары оқу орнында танысып, осы ауылға келін болып түскеніне міне 30 жылға таяпты. Күйеуі 3 ағайынды жігіт еді. Үлкен қайнағасы да бұл дүниеде жоқ. Ортаншы қайнағасы көптен сырқат. Сәлима әуелі сол қайнағасына барып ақылдаспақ болды. Бірақ өзі төсек тартып жатқан адамның мазасын алудың артық екенін ойлап кідірді. Сосын әкесін бағып, сол шаңырақты ұстап отырған қайнысына барып мән-жайды айтты. 30-ға келген жігіт ертеден қара кешке дейін темекісін сорып отырып, арасында булығып ұзақ жөтеліп қойып, жеңгесінің айтқан хабарынан кейін жерге төселген ескі қоңыр кілемнің кірден әрең көрінетін өрнегінен көзін алмаған күйі ойланып қалды. Сонда Ақылжанды ешкім көрмеген бе? Айтып отырмын ғой, көрдім, білдім деген бір адам жоқ. Түн ішінде бұзақыларға тап болып жазым болмаса екен. Жұмыстан неге шығып жүр, ел жұмыс таппай жүргенде? Қайдан білейін. Соның сақал өсіріп, мінезі өзгеріп жүргені ұнамайды маған. Ұнамаса бөтенің емес бауырың ғой, айтпадың ба? Иә, ол мені тыңдайды деген. Соңғыда маған келіп, көке дастарханыңызға арақ қоймаңыз, ол харам деп ақыл айтқан. Енді онысы дұрыс қой. Дұрыс болғанда мен күнде арақ ішіп жатыр мекенмін, құдаларды шақырып отырып қалай құймайсың? Сосын айтады тағы, өткенде ана Сәрсен ұлының тойын арақсыз өткізгенде, осы ел сыртынан сөз боратып, әлдеқандай қылып шақырып отырып, қонағына құюға жарамады, молда болғансып, сараңдығын жасырғысы келеді, деп әжуаламап беді. Жа қоя берші қайным, тап қазір сондай әңгімелерді тыңдайтын шамам жоқ. Өзімнің миым айналып отыр, не ойларымды білмеймін. Не істейміз ал, ақыл берші, қайдан іздеймін баламды? Жеңеше, сен сол баланы адам қылдың, оқыттың, бәріміз көрдік қой қалай өсіргеніңді. Ешкімнен кем қылмадың. Сөйткен еңбегіңді зая қылып, оңбаған, санасы дұрыс болмағаны да. Болды. Сәлиманың көзі шатынап, даусы қатты шығып кетті. Болды, жетер. Сен немене өзі, осы әулеттің бас көтерері деп, сол баланың бауыры деп ақыл сұрап келіп отырсам, таба алмай жаным қысылып отыр емеспін бе? Тіпті қайдан іздерімді де білмеймін. Үштігейлі жоқ. Сені ақыл қосады деп келіп отырмын. Болды жеңеше, ренжіме. Не істегенде? Меніңше полицияға бару керек. Алдымен полиция, одан соң ұлттық қауіпсіздік қызметіндегі ұзақ кідірістен кейін көші-қон қызметінің мәліметінше 22 жастағы Қазақстан азаматы Ақылжан Жұбайдың атына шетелге шығатын құжат алынғаны, Ақылжанның Түркия арқылы таяу шығысты бетке алғаны мәлім болғанда, Сәлима не ойларын білмеді. Бірақ сәтте естігені, әлдекім мың батпан кесек арқалатып жібергендей болып, сол иығына оқыстан тап болып, салмағымен жаншыған ойдан өз денесін ауырлап, тізесі бүгіле жаздап, көкшіл әйнектері самсаған 7 қабатты ғимараттан теңселе басып шықты. Құдай-ау, Сирия қайда, біреу қайда? Ақтөбеден әр ұзап көрмеген бала ол жақта не жоғалтты? Ақылжаным-ай, ақылды деп жүргенде не істегенің бұл? Бар тілеуім өзінің үстінде екенін білмей ме? Шешесін ұмытып, есінен бір жола шығарып басауған жаққа қалай кете алады? Құдай-ау, не жазығы бар еді ұлының алдында? Ішінде әлденелер үзіліп жатқандай болған Сәлиманың осы сәтте ешкімнен, қасындағы қайнысынан да қымсынбастан, көшенің ортасында отыра қалып аңырағысы келді. Сонда ғана шешесінің зарлы даусын естіген Ақылжаны жетіп келердей. Сәлима кешке дейін де, ертең таңмен де Ақылжан хабарласар деп үміттенумен болды. Оның шекара асқанын кеше өз құлағымен естісе де, соны миымен қабылдар емес. Әдетте адам басқа біреудің басындағы бақытсыздықты естіп білгенімен ол жағдай, сол қайғы өзінің басына келмейтіндей, келуі мүмкін еместей көрінетіні бар емес пе? Сәлима жат діннің жетегінде серия асып, не өлі не тірі екені белгісіз баласының азабын арқалаған аналардың бар екенін білсе де, өзі де күндердің күнінде сол кейіпті киер деп ойлап көрмепті. Апырау, қалай болды? Сонда мұның ұлы әне бір сақалдыларға қосылып, қолына қару алып соғыспақшы ма?
Ол тіпті қолына пышақ алып өз қойын союға жүрексінетін бал емес пе, деп көзге көрінбейтін біреумен диалогы іштей жүрсе, енді бірде осының бәрі жай әшейін құр далбаса әңгіме болса екен. Ұлым, мама саған хабарласуға қолым тимей жатыр еді, енді босадым деп, өзі-ақ байланысқа шықса екен, сонда көрер едім деп тілеп келе жатты. Бірақ ішкі түйсігі мұның әлдебір белгісіздікпен беттесерін, жауабын небір ақылды бастардың өзі шеше алмастай, күрделілігі миды сындырар жұмбақтарға кезігерін сездіретіндей ме? Енді бір сәтте әлдекімдердің арбап алдауына түскен ұлын соғыс болып жатқан Сирияға жетіп үлгертпей, орта жолдан тоқтатып қайырып алуға болатын шығар деген үмітті ой келіп, әр минутты текке жібермеуге, тезірек ұлын қатерлі жолдан тоқтатуға жанталасты. Айналшық жегендей бір барған есігіне әлденеше барып, құқық қорғау органдарының есігін қағып, ұлын шекарадан ұстап қалу туралы өтінішін жеткізгенімен неге екенін, мұның қатерлі жолға аттанған сормаңдай ұлын тездетіп жолдан ұстаудың орнына ондағылар Сәлиманың өзінен жауап алып шаршатты емес пе? Осы кезге дейін жай ағыспен баяу жылжыған Сәлиманың өмірі айналасы бір жұманың ішінде өзгеріп кетті. Үйіне сүріне жетіп көз жасына ерік беріп, біраздан соң өзіне өзі жұбанып сабасына түсті. Айналысатын күнделікті тірлігі толып тұрса да қолы бармайды, не ұйқысы келмейді. Балға үймелеген арадай басына қаптаған ойларының да бірде-біреуі тиянақты емес. Сирия дегені қай жақта өзі деп интернеттен ақпарат іздеді, видеоларды ашты. Кейде жаңалықтардан көрсетіп жатса да, соған бар зейінін салып қарамайды екен. Бұл жолы тарс-тұрс атылған автоматтардың даусы, жерді сілкіндіріп жарылған бомба, судай төгілген қан, ашық күнде адасып, қолдан жасалған тозаққа өз еркімен тіленіп барып, баудай түсіп жатқан бейбақтар туралы көргендері жанын ауыртты. Ұзақ қарауға жүрегі шыдамады. Менің ұлым да осылардың арасында жүрау, бекерге батпаққа баттау, азап арқаладау дегенді ойлаған сайын ішінен бордай үгітілді. Одан сайын есеңгіреді. Ұлына деген өкпесін, өмірден көрген жақсылығының аз екенін айтып, әлдекімге мұңын шаққысы келеді. Бірақ кімге айтады? Ауыл үйдің обыр жылғы өсегін қайта үрлеп, ермегіздеп жүргендерге ме? Олар мұның жанына түскен жарасына одан сайын тырнақ батырып, қопсытып, одан тартар азабын ұлғайтар деп қауіп еткен Сәлима үйінен шықпады. Сәлиманың ел ұйқысынан тұрмай жатып қалаға жиналып, ұлын қайтаруға көмек сұрап, құқық қорғау органдарына бас сұғуы жиіледі.